Саламатсыздар, құрметті ұстаздар және студенттер. Жұмыстың мақсаты биотехнологиялық әдістерді пайдалана отырып, жеделде ұдайы өндіру арқылы аса құнды генетикалық потенциалы жоғары Алатау мүйізді ірі қара мал басын көбейту технологиясын игеру. Атқарылған жұмыстар аграрлық университетімізбен және ірі қара мал басын көбейту инновация технология және биотехнология бөлімінде бірге жұмыс жасалынды. Алатау тұқымы жергілікті қазақ және қырғыз малдарын аса тұқымды шикс және кастрама бұқаларын будандастыру арқылы шығарған тұқым 1950 жылы отандық тұқымның бірі. Эмбриондар трансплантация технологиясы сызбасында ең маңызды бірі донор сиырлар. Донор дегеніміз ол генетикалық аса құнды жоғары мол өнім беретін сиырлар. Ал рецептент ретінде қарапайым шаруашылыққа маңызы жоқ сиырлар таңдалып алынады. Донорым рецептентті күйге келу синхронизациялаймыз, донор суперовуляциялап күйге келтіреміз және ұрықтандырамыз. Ұрықтандырғаннан кейін эмбриондарды жұтып алып, рецептенттерге қайта отырғызу жұмысын жүргізеді. Жұмыста таңдап алынған біздің Алатау донорымыз 5 Алатау донор сиыры. Трилей салмағы 500 килодан артады, сүт мөлшері жылына 5000 килодан. Препаратты гормональды өңдеудің сызбасында бірінші күні біз сидр гормоны қолданылды. Және 4000 қатарына фолликула жандандырушы гормон таңертең және кешкі аралықта егіліп өтті. Және де простагландин ұрықтың күйге келуін 500 халықаралық бірлік бойынша ритондырға және рецептентке. 9-ші күні сиырлар күйге келіп және оларды ұрықтандыру процесін жүргіздік. 7-ші күні эмбриондарды жуып алу жұмысын жүргізуге болады. Алдарыңызда көрсетілген гормондар келесі. Қолданған гормондардың бірі прогестерон, плюс сетті фолликула жандандырушы гормон және лютеиндеуші гормондардың бірі. Келесі слайдта бізде жасанды ұрықтандыруға пайдаланылған үш әует жайлы мағлұмат. Тұқымы Алатау салмағы 1 тоннадан артады, шешесінің сүттілігі 8000 килодан артық жетілген. Ал қызының бірінші сүттілік сауалында 4000 килоға жеткізілген. Генетикалық аса құнды сыбұғаның біріне жатады. Келесі слайдта біз 7-ші күні донорды эмбриондан жуып алу көрінісі. Хирургиялық емес әдіс арқылы ректоцервикалды жатыр мүйізінен эмбриондарды жуып шайып аламыз. Келесі слайдта бізде эмбриондар жууға арналған құралдардың бірі шприц, фильтр, және келесі слайдта нойнштадт катетер және буферлі фосфатты жүлбөкпе ерітіндісі. Эмбриондарды жуып алғаннан кейін морфологиялық бағалау жүргіземіз. Морфологиялық бағалау негізінде эмбриондардың даму кезеңін және жасын сай келу, түсінің қабықшасының формасын бүтіндігі, перивалентті кеңістіктің айқындық көрінуі келесі. Көрсетілген эмбрионның сапасы. Енді эмбриондар шығу нәтижесінде 5-10 бас сиыр өндедік. Ол нәтиже берді 100% жуып алынған эмбрион саны 60. Морфологиялық толық құнсыз соның ішінде 29 дана. Дегенерация ұшыранған 14, ұрықтанбай қалды 17-сі. Келесі слайд. 20 эмбрионымызды 20 реципиентке қайтан трансплантациялар жасалды. Реципиент және қарапайым сиырлар, оларға аса құнды эмбриондар бекітіліп, буаздылығын анықтайтын кезге жеткіздік. Келесі 9 эмбрионымызды криоконсервациялап және эмбрион банкта сақтауға жіберілді. Эмбрион банкта сақтауға негізгі себептері трансплантацияға жеңіл болады және де ұзақ уақыттан кейін қайтаран эмбриондарды отырғызуға мүмкіндік береді. 9 эмбрионымыз Алатау тұқымы шаруашылығы КХСВХ. 2 айдан кейін біз малдардың буаздылығын тексеру кезінде 20 реципиент ішінен келесі айтты. 20 реципиент ішінен 8 реципиентіміз буаз болды, 12 реципиент қысыр қалды. 40%, демек 40% ұрықтанған. Ал 2 айдан кейін донор ұрықтандыру кезінде донордың өзі 100% ұрықтанып, буаз болып шықты. Келесі айтты. Бұл кестеде көрсетілген реципиенттердің тізімі буаз және қысыр қалғандардың келесі. Демек қорытындылап айтатын болсақ, бір донордан алынатын сау саны 2 есе, 2.5 есе болады. Мысалы 62-де 41 донор сиырдан біз 3 сау аламыз. Ал 3 донор сиырдан 3 саудан алатын болсақ, 2-нен 2 саудан. Демек 5-тен 13 сау алуымызға болады. Қорытындылап айтатын болсақ, эмбриотрансплантация генетикасы аса құнды және мол өнім беретін аналық малдарды қысқа уақыт ішінде бас санын жеделдете көбейтудің таптырмас жолының бірі және алдыға қойылған мақсаттардың ірі қара мал шаруашылығында эмбриотехнологияның аспектілерін жетілдіруге мүмкіндік берді. Назарларыңызға рахмет.